Ақштың Мэриленд штатында әлдегімдер көшедегі жұртқа оқ жаудырып 8 адамды жаралады. Арасында 3 жасар қыз бала да бар. Оқиға Балтимор қаласында болған. Қазір зардап шеккендердің барлығы жергілікті ауруханада. Дәрігерлер олардың өміріне ешқандай қауіп жоқ дейді. Ал полиция күдіктілердің 3 адам әрі барлығы қарулы екенін хабарлады. Қаскөйлер оқиға орнынан ізін суытып үлгерген. Олардың жұртқа не себепті оқ атқаны белгісіз.